Сіздің жасыңыз 18 бен 29 аралығында. Десе де, білім алып, маман иесі болуға немесе тұрақты жұмысқа орналасуға мүмкіндігіңіз жоқ па? Олай болса, жастар корпусын дамыту жобасының көмегіне жүгініп көріңіз. Пилоттық бағдарлама арқылы 1 миллион теңге қайтарымсыз грант беріледі. Тіпті арнайы тағайындалған шәкіртақысы да бар. Биыл басталған жобаның жемісті нәтижесінің арқасында елдегі 2000-ға жуық жас кәсіпкер атанды. Толығырақ тілші бейнематериал. Жас келсе іске, жобаның игілігін көріп, грант иесі атанған жандардың бірі Шымкент қаласы Сарыағаш ауданынан келген Айбек Жанысып. Былғары етік тігуді қолға алған азаматтың жасы небәрі 24-те, соған қарамастан тәуекелділік танытып, кәсібінің нәсібін көрмек ниетте. Бұл жоба туралы біз жастар орталығынан хабардар болдық. Біз 1 миллион теңге қайтарымсыз ақша ұтып алдық. Осы сол ақшаға біз керекті жабдықтарымызды, техникаларымызды, аяқ киім керекті материалдарды сатып алдық. Қазіргі таңда біз екі жасты жұмыспен қамтып отырмыз. Жас Project жобасының жұмысы биыл жазда басталды. Білім және ғылым министрлігі мен Дүниежүзілік даму банкінің бірлескен жобасы 576 миллион теңге бөлген. Соның нәтижесінде 2000-ға жуық жас 589 түрлі жобаны қолға алды. Мұның қатарында киімнен бастап ағаш, бал, тоқыма, жүн, сән әлемі тіпті жасанды қол жасайтын инновациялық кәсіп түрлері де бар. Грант иегерлеріне бір ғана талап бар. Алғашқы 5 айда өнімдерін мұқтаж жандарға тегін тарату керек. 5 ай бойы олар тегін түрде жасаған дүниелерін таратса, яғни әлеуметтік жағдай төмен отбасыларына, жалғыз басты аналар бар, жетім балалар бар, мүгедек жандар бар, осы балаларға көмектесіп жүрді. Және осы жоба аяқталғаннан кейін олар бұны коммерциялық бағытта, яғни бизнеске айналдырады. Пилоттық жоба Алматы, Павлодар, Қарағанды және оңтүстік Қазақстан облыстарында жүзеге асуда. Келешекте барлық аймақты қамту жоспарланған. Бағдарлама 2020 жылға дейін жалғасады. Сондықтан да мүмкіндікті пайдаланғысы келетін әр жас жобаның арнайы сайтынан ақпарат алуға болады. Раушан Сайлауқызы, Дархан Алибек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.